Асалаймын. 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 Не болды? Білмеймін, инспектор тоқтатты да. Аха. Құжаттарымды алып сұрап. Не себепті? Есім Масқат болады. Жоқ, бұл инспекторды білмеймін, танымаймын. Аха, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қосылсаңшы, қол намандысы болмай ма? Түсінбедім. Кім тоқтатқан? Не тоқтасын? Қызметті куәлігіңіз, мен шетке шығарып жолдым. Қай пиздиятымен тоқтатты сен? Мен жолдың ортасында тұрып тоқтаттым. Жоқ, сен ақ пиздиятымен тоқтаттың дедің ғой біреуден. Жеке көлігі деп. А, мына жеке көлікпен тоқтатты, иә? Жолдың ортасында тұрып тоқтатты. Сізге жеке көлікпен жұмыс істеуге кім рұқсат берді? Жеке көлікпен емес, жолдың ортасында. Қолыңыз неге қалтырап жатыр? Қаңлыбаев, Жас Қайрат. Сүрт тұрған жоқ ол. Рақым Ғазыұлы. Мен жеке меншік мүлкіме қол тигізбеңіз. Сіз оны түсіруге болмайды. Жеке меншік мүлкіме қол тигізбеңіз, түсіруге болмайтысына дәлел келтіріңіз заңнан. Түсіндіңіз ба, заң аясында? Так. Yeah, не болатыр? Тоқтатқан себебіңіз білсек болады ма? Тоқтатқан себебім сопровождение жүріп жатқан. Қай жерде? Осы Алматы Бішкек тасжолының бойында. Иә. Сол жерде және сопровождение жүріп келе жатқан автокөлікті жібермеген үшін тоқтатылған маған басшылардан бұйрық келді. Дұрыс. Өте орынды. Сіздің әрекетіңіз өте орынды. Мынау погонды сыртқа шығарып қойыңыз, жилеттің сыртына. Көрініп тұрсын. Мен сөйлесіп отырамын, капитан мырза, қараңыз. Енді менің қояр сұрағым. Сол сопровождениеден өткермегеніне тоқтатушы, бұйрық беруші құрама басшыларының дәлелдері бар ғой. Ертең сотта дәлелдейді. Видеода дәлелдері бар ғой. Видео сертификатированный, метрологический байқаудан өткен, бәрі заңды, иә? Әшейін андай видеорегистраторға түскен ба? Сіз бас киім киіп алыпсыңыз. Инспектор, бас киім киіп түсіп алыңыз. Сіздер Қазақстан Республикасының бетпердесісіздер. Маймылдар сияқты жұмыс істемеңіздер. Құжаттар қайда? Құжаттары міне. Дәлел бар ма? Дәлел жаңағы патрульный машинаның ішінде. Менде жоқ. Мен міне өзіме жоқ болса, сіздің тоқтатуыңызға құқыңыз жоқ. Маған үкім келді, тоқтатты мен жолдың ортасында тұрып. Жоқ, үкім келеді, басты ал дейді. Мана Жамбылдың басын жұлып ал дейді. Басын жұлып аласыз ба? Ондай басын жұл деген емес. Жоқ, қараңыз. Инспектор, сіз менің сөзіме жауап беріңіз. Бірінші бөлімнің 7-ші тармағына дәлел келтіріңіз жол қозғалыс ережесі бойынша. Бірінші бөлім 7-ші тармағына не делінген? Деректемемен дәлелдемелерді көрсетіңіздер деген. Командир батальоннан командир батальоның маған заң емес, командир батальоның заңсыз. Мен айқайлаймын. Неге сіздіңге? Сіздер заңмен істейтін болсаңыз, біздер айқайламаймыз. Маған тоқтат деп үкім келді, мен тоқтаттым. Енді тоқтатқан себебіңіз дәлелдемейсіз ба? Не? Тоқтат десе тоқтата аласыз. Менің қолымда ештеңе жоқ. Мен өзіме тоқтатқан кезде түсіндіріп айттым ана жерде. Жіберу керек еді. Сөйтіп маған айтады айғақ. Жоқ, қараңыз. Менде айғақ жоқ. Бұл кісі айтады. Инспектор, енді мына кісіні тыңдап көрейік. Қазақстан Республикасының азаматы. Азаматтың уәжін тыңдауға сіз міндеттісіз. Айт, сияған қандай болды? Артынан келді. Артынан келді. Громкоға өттім мен, сөйледі, артынан мигалка. Задний видеома қарасам, мигалкамен кетіп тұр екен. Сосын жолдың оң жағына шықтым. Сосын өтіп кетті менен. Түсіндіңіз ба? Өткерді ма? Өткерді ма? Мен көрген жоқ, масқа тұрды. Жоқ, сіз енді түнді көрмеген нәрсеңізге қалай самал жасап жатырсыз? Тоқтат деген емес, тоқтап тұр. Мен өзім аформ деп жатқан жоқпын. Құжат бердіңіз? Иә. Құжат бердіңіз кімге? Жамбыл мырза. Мә, ұстап. Не үшін берді? Не үшін бердіңіз құжат? Құжат бер дегеннен бердің бе? Әр бір құжат беруінде дәлел келтіреді, түсіндің бе? Құжат бермейсің. Не үшін тоқтап тұрсың? Не үшін тоқтатты? Тоқтатқан үшін. Не үшін тоқтатқан? Өзі айтқан жоқ қой. Мен айтып отырсын. Айтып отыр. Бұл азамат бос па? Болды, үйге барады. Онда жаңағы дәлелді алып барады да, үйінен болсын өздері. Иә, болды, сөйтсін. Ол солай құқылы. Түсіндіңіз ба? Бұл нәрсе кортеж тоқтауға ол құқылы емес, кете береді. Сізге бұйырған ол дұрыс. Бірақ сізге дәлелдеме жіберу керек қой сізге. Түсіндіңіз ба? Енді данымен қалай жібереді мен? Енді мына көлік сіздікі ма? Жоқ. Кімдікі бұл көлік? Мен тұрмын ортада. Мына көлікті алып тастауға міндеттісіз. Алып тастайды қазір. Себебі қараңыз, 30 метр қиылыстан шықпайды. Сіз өзіңіз нарушение көріп тұрып, соған амал жасамайсыз. Бастықтарыңыз бас ал десе, бас аласыз, шаша ал десе, шаша аласыз. Асқат мырза, сіз өйтіп маған дауыс көтермеңіз. Дауыс көтереміз. Атыңыз кім еді? Жас Қайрат. Жас Қайрат. Жақсы, сау болыңыз.